Ұлытау облысында тасқыннан зардап шеккен отбасыларға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік төлем беріледі. Одан бөлек дүние мүлік шығыны арнайы ашылған қор есебінен өтілетін болады. Су шайған үйлердің тұрғындары баспанасына оралғанша ерекше назарда болмақ. Нұрсұлтан Таңатовтың кілем жуатын шағын орталығы қазір екі ауысымдық жұмыс тәртібіне көшкен. Жезді тұрғындарының тасқын кезінде бүлінген кілемдерін тегін жуып жатыр. Енді әрине осы елдің азаматы болғаннан кейін қолынан келгенше бір көмек тигізе алатындай ер жігіт болу керек қой. Бір себепкер болу керек деп ойлаймын. Шешім қабылдағанда басын бастайын, бір көмекке кірсейін деп. Біз бастап едік, біздің артымыздан қаншама фирмалар келіп атсалысып жатыр, көмектесіп жатыр барымызға. Тасқынның кесірінен бірақ сәтте бар мүлкінен айырылған отбасыларға қайырымды жандар мүмкіндігінше көмек көрсетіп жатыр. Облыс тұрғындарына жиналған гуманитарлық көмектің алғашқы легі осы Жезді кенті мен Жаңарқа ауданына жіберілді. Бұдан бөлек үйлерін су басқандардың есепшотына 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік төлем аударылады. Ал дүние мүлік шығыны арнайы ашылған қор есебінен өтеледі. Зардап шеккен отбасыларға көмектесу үшін қайырымдылық қорға демеушілердің қаражаты есебінен де көмек көрсетілетін болады. Біздің жаңа жергілікті жердегі қордан немесе жаңағы аудан әкімдерінің резервінен бөлінетін қаражат жетпей жатса жаңағы шығындарды өтеуге, иә, сол демеу қорына сұраныс жасалатын болады. Жалпы тасқын кезінде облыс аумағында 22 үй су шайды. Оның 19-ы Ұлытау ауданында, қалғаны Ынталы ауылында. Қазір тұрғындар уақытша баспанада тұрып жатыр. Оценкада бізге қандай сараптамалық қорытындыларын береді, соған байланысты болады. Егер үйлерді қалпына келтіруге болатын болса, қалпына келтіреміз. А қалпына келмейді десе, заң аясында жаңа үйлерді салып беруге дайынбыз. Өңірде су тасқыны қаупі толық сейілді. Оның салдарын жою жұмыстары басталды. Су шайған жолдарды қалпына келтіру үшін тиісті сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Сонымен бірге ірілі ұсақты су тоғандарына техникалық сараптама жүргізу жоспарланған. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үстікбаев, Нұрдәулет Аманкешев, 24 KZ, Ұлытау облысы.